Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Бүгінгі көңіл комментарийға жазып кетіңіздер. Бүгін бізде жаңа видео, яғни Back to School, мектепке дайындық. Бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Менде осындай ақ рубашка, жағасы үш бұрыш және осындай жеңі ұзын. Әдемі, иә? Менде осындай қара юбка, алдында шынжыры бар, міне. Кигенде әп әдемі болып көрінеді. Джемперім осындай қара, міне, алдында сырмасы бар, артында тастармен жүрек бейнеленген. Кішкентай па? Менің сумкам осындай, үш замоктан тұрады, міне. И мына жерде су салатыны бар. Бұның екі наборы бар. Біреуі ДШ-ға, біреуі пенал. Міне, менде ДШ салатын сумкам. Ішіне аяқ киім де салуға болады. Бәрі сияды, өте дәу. А үшіншісінде менде осындай пенал, бәрі замогы бар, міне. И мына жерінде сумкаға ілетін брелочка бар екен. Осындай әдемі. Үшеуі де парный. Мен мектепке өйстіп те бара аламын. Өйстіп барамын мектепке, бүйтіп өйстіп. Менде күнделік, бесілдік және ішінде мына жерінде мұғалім тұрса жазады. Мына жерде, міне, күнделік толтыратын жер и мына жерде де. Менде екіншісінде альбом рисования, яғни іші пустой, ақ дәптер. Өшіргіш ручка. Мен бірақ көп қате жіберемін. Енді слишком көп емес, сәл азғантай қате жіберемін. Сол үшін мен ол қателерімді апай екі қойып бермеу үшін осындай бір пачкасын алдым, міне. Менде осындай екі карандаш, бояу үшін, яғни, и бір нәрсе сызу үшін. Менде осындай екі ручка, өшіргіш емес, бұл запасқа үйге. Менде осындай бес маркер, біреуі мынандай, біреуі жасыл, біреуі сары, біреуі розовый, біреуі қып-қызыл. Содан соң менде замазка, қате жібергенде енді оны замазка етемін. Менде осындай кіп-кішкентай, міне, біреуі қып-қызыл, розовый, яғни, и көк. Мен осындай екеу алдым, китайский екеуі де. Міне. Міне, менде осындай 18 карандаш, ішінде, яғни, көп болады и мындай көп өшіргіштері болады. Әрқайсысында 18-інде. Бабочка стикер, ішінде көп болады. И мынандай күнделікке жабыстыратын осындай дәу линейка 30-ға шейін. Осындай екі блокнот сияқты, бірақ кішкентай. Менде сосын қаптағыш, біреуі кітапқа, біреуі дәптерге. Менде сосын қайшы, міне. Міне. Менде осындай пенал. Ашып салатын боламын. Міне, өте үлкендеу сәл. Бірінші біз біріншіден карандаштардан бастаймыз. Міне, менде 18 карандашта осыншама карандаштар шығады екен. Енді ішіне салайық. Міне, салып тастадым бәрін. Енді үшіншісі, екіншісінен мен енді ручкалар саламын, яғни ол өшіргіш емес екеуі де. Біреуі красный, біреуі өшіргіш емес. Екеуі де. И замазка, міне, розовый өзім таңдап алдым. И мынадан бір ручкасын саламыз. Міне. Міне, мен мынандай алдым, красный. Енді пеналның ішіне саламын. Енді менде маркерлер. Міне. Ал бес маркер. И күнделікке жабыстыратын. Сосын барып, міне, осындай бабочканы ашып, болады. Міне, мен алған бәрі заттарым. Мен үшінші классқа өттім. Үшінші класстарға көп заттар керек, иә, достар? Айтыңыздаршы, көп зат қой мына жерде. Сау болыңыздар.